Барлықтарына сәлем. Бұл біздің кезекті видеомыз. Кешірім сұрағым келеді, мен нұсқа талдаулар болмай кетсе, жаңа нұсқалар жоқ, бір нормальный нұсқалар жоқ. Көбісі мен алдында талдап қойған сұрақтардың барлығы, сондықтан алдыңғы нұсқа талдауларды қарауға кеңес беремін. Бүгін біз сендермен фразалық етістіктерді жалғастырамыз. Бізде әлі идиомалар бар. Мына видео 150 лайк, 50 коммент жинағаннан кейін мен идиомаларға тағы бір видео түсіремін, өйткені бізде бірнеше тақырып бар, оның ішінде дене мүшелері бар, сосын анау бар, ағаштар бар, өсімдіктерге байланысты идиомалар бар, жануарларды бәрін айттым. Сосын тағы бірнеше тақырып бар идиомаға қатысты, оны бітірмедік. Бүгін бізде call және run деген етістіктермен фразалық етістіктер. Біріншісі call after. Call after дегеніміз біреуге есім беру дегенді білдіреді. The baby was called after her grandmother. Балаға әжесінің есімін берді. She was called Sally after her great aunt. Ол Селлиге ат берді, әпкесіне қарап. Әпкесінің атын берді. Call around. Біреуге барып келу. Let's call around to see your mother later. Барып келейік, сен маманды сосын көреміз. Немесе to call multiple people in order to get information about something. Бірнеше адамды шақыру. Call around. Call around деген айналада айғайлау дегенді білдіреді. Бірнеше адамды шақыру айналадан. We didn't know which hospital he was in, so we had to call around. Біз білмедік ол қандай больнице, сондықтан біз барлық айналада, барлық больницеге хабарластық деген мағынада. Call at. Белгілі бір жерде тоқтау. Әдетте аялдамаларды айтады. The train will call at Eastbourne, Brighton and Croydon. Пойыз тоқтайды осы жерлерде. The ship will call at several ports and road to the Bahamas. Кеме тоқтайды бірнеше кеме порттарында Бахамаларға бара жатқан кезде. Келесі call away. Call away дегеніміз шақыртып алу. The doctor was called away during dinner to attend to a patient. Доктор шақыртылды кешкі ас кезінде. She was called away from the meeting. Ол шақыртылды кездесуден оны шақырып алды. Call back. Қайтадан біреуге хабарласу. I'm just in the middle of something. Can I call you back later? Мен бір маңызды нәрсенің ортасындамын, ішіндемін, мен саған сосын хабарласа аламын. Екінші мағынасы. Мысалы, екінші рет жұмыс сұхбатына шақыру. Call back деп айтады. We'd like to call you back for a second interview next week. Біз сізді шақырғымыз келеді. Екінші сұхбатқа келесі аптада. To go and see someone again. Біреуді қайтадан көру. I'll call back later when you have more time. Мен сосын саған барам, уақытым болған кезде. Call by. Біреуге тез барып келу. Уақыт жағынан тығыз кездесу жасау. Would it be okay to call by this afternoon on our way to the theater? Жақсы бола ма екен барып келу түстен кейін театрға бара жатқан кезде. Let's call by Ellie's place on our way back from town. Эллистің тұратын жеріне барып келейік қаладан қайтып бара жатқан кезде. Келесі, call down. Call down дегеніміз біреуге хабарласу телефонмен, немесе төмендегі адамға айғайлау, төмендегі адамды шақыру. Call down to reception and ask for some more cups for the meeting. Receptionге хабарлас және бізге ыдыс сұра. Жамандықты шақыру. Call down. I shall call down wrath upon you. Құдайдың ашуын саған шақырам. Немесе біреуді ұрсу. The teacher called me down for being late. Мұғалім ұрысты кешіккенім үшін дейді. Call for. Біріншісі халық алдында бір нәрсені сұрау. After the fire, the residents called for better health and safety procedures. Өрттен соң тұрғындар сұрады денсаулық және қауіпсіздік іс-әрекеттерді.
Something that is required or necessary. Маңызды бір нәрсе. The job calls for excellent communication and networking skills. Жұмыс сұрайды мықты адаммен араласу және мықты адамдармен араласу дағдысын жұмысқа керек. Бір нәрсеге достоин болу. This good news calls for champagne. Мына жақсы жаңалық шампанскийға достоин. To pick someone up from somewhere to then go somewhere else. Біреуді алып кету. I'll call for you at 8 p.m. and we can go to the party together. Мен сені алып кетем сағат 8-де және біз вечеринкаға бірге бара аламыз. Call forth. Бұл ескі сөз дейді. Бұл еске түсіру деген сияқты. Mary called forth all her courage and jumped from the plane. Mary шақырды бүкіл өзінің мотивациясын және самолеттен секірді. The film always calls forth happy memories. Мына кино үнемі шақырады бақытты естеліктерді. Call in. Біреуге хабарласу. Бір жерге хабарласу. Әдетте телевизор немесе радиоға хабарласуды call in деп айтады. Call in to tell us about your funny pets and you could win 100 pounds. Бізге хабарласыңыз, сіздің үй жануарларыңыз туралы қызықты нәрсені айтсаңыз, сіз 100 фунт ұта аласыз. Радиода айтатын нәрсе. Sally called in to work sick today. Sally хабарласты жұмысқа ауру болып бүгін. To ask someone to come and carry out your. Біреуді шақырып жұмыс істеткізу. Call in деп аталады. We had to call in the electrician as all the lights went out. Біз міндетті болдық электрикті шақыруға, өйткені барлық шамдар жанып кетті. Call in on. Call in on. Біреуге бару, біреуге барып қайту, қонақ болу. Let's call in on your brother for a cup of tea on our way home. Бауырыңа барып келейік, үйге бара жатқанда. Shall we call in on Hannah to drop off those DVDs? Ханнаға барып қайтамыз, мына DVD-ларды қалдырып кетуге. Келесі. Call off. Call off дегеніміз ол жоспарды отмена жасау. The rain meant we had to call off the tennis match. Жаңбыр білдірді, біз отмена жасауымыз керек теннис ойынын. Due to the fading light, the police called off the search. Өшіп бара жатқан, батып бара жатқан күнге байланысты полиция тоқтатты іздеуді. Екінші мағынасы жануарды тоқтату. We had to get the owner to call off his dog. Бізге жануар иесін табуымыз керек болды, оның итін тоқтату үшін. Call on. Ресми түрде біреуден бір нәрсе сұрау. The UN has called on America to act swiftly. Біріккен ұлттар ұйымы сұрады Америкадан кішкене жұмсақ болуға. To use something that someone can offer you. Біреу саған берген нәрсені қолдану. We may need to call on your excellent diplomacy skills in this meeting. Бізге қажет болады қолдану сенің кереметтей дипломатиялық дағдыларыңды. To summon or use quality in your summon деген призыв. Jutsu призыва, summoning jutsu. Біреуді шақыру, бір нәрсені шақыру, бір нәрсені еске алу. She called on all her years of experience to face and challenges ahead. Ол есіне түсірді өзінің бүкіл осы бұрындағы жылдардағы тәжірибесін. Біреуге барып қайту. We called on Maggie. Біз Мэггиға хабарластық. Хабарластық деп бардық. Call out. Қатты сөйлеу. Біреудің назарын аудару үшін. I called out her name, but she couldn't hear me over the music. Мен айғайладым оған, бірақ ол мені естімеді. Айғайлап шақырдым. Біреуді шақырып, жұмыс беру. We had to call out the plumber when there was no water in our house. Біз міндетті болдық шақыруға жұмыс істеу үшін сантехникті. Бізде үйде су болмаған кезде. Біреуге сын пікір айту. She called out his actions and he apologized. Ол сын пікірге салды оның іс-әрекеттерін және ол кешірім сұрады. If I think you've done something wrong, I'll to call you out. Егер сен ойынша мен
емес. Егер сенің ойыңша мен дұрыс егер мен ойымша сен дұрыс емес бір нәрсе жасасаң, мен саған сын пікір айтамын. Call around, біреуге қонаққа бару. Let's call around on the Smith later as we've been meaning to see them for ages. Давайте Смиттарға барып келейік, бұрыннан бері бармадық. I was thinking of calling around later if you're going to be home. Мен ойладым саған сосын барып қайтуға, егер сен үйде болайын деп жатсаң. Келесі call up. Call up дегеніміз біреуге хабарласу телефонмен. I called up Tom yesterday as we hadn't spoken in months. Мен хабарластым Томға, біз айлар бойы сөйлеспеген сияқты. Армияға шақыру, call up дегеніміз. I was called up when I was just 17. Мен армияға шақырды, мен 17-те болғанда. To bring back memories. Жаман нәрсені еске түсіру. That music calls up summers in the Lake District. Мына музыка еске жоқ, жаман деп ғой. Жай ғана бір нәрсені еске, бір бұрында болған нәрсені еске түсіру. Мына музыка есіме түсіреді, жазды. Көлде өткізген жазды. Call up деген мысалы біреудің духын шақыру. One Halloween we tried to call up the ghost of my stepmother. Менің өгей анамның духын шақыруға тырыстық Halloween күні. To open something on the computer. Бір нәрсені компьютерді ашу. If you want to call up the document, we can go through it together. Егер сен документті ашқың келсе, біз бірге істей аламыз. Және соңғысы call upon. Ресми түрде біреуден немесе бір ұйымнан бір нәрсе сұрау. He was called upon to give a speech on the awards at the awards ceremony. Ол шақырылды марапаттау церемониясында сөз айтуға. The UN will call on Sweden to lead the negotiations. Біріккен ұлттар ұйымы Швецияны шақырды келіссөздерді басқаруға. Negotiation деген келіссөз. Тема қазақша болды. Келесі бізде run. Run after. Қуалау. I ran after the bus, but it didn't stop for me. Мен қуаладым автобусты, бірақ ол тоқтамады. Run around дегеніміз айналада жүгіру. When I was a kid, I used to run around the neighborhood with my friends. Мен бала болғанда, мен айналып жүрдім біздің көршілеріміздің үйіміздің арасынан. Міне, the kids are running around the neighborhood. Ары-бері жүгіріп жүр. To be very busy, өте бос емес болу run around дегенді біледі. Sorry, I haven't had the chance to call you this week. I've been running around between work, school and soccer practice. Кешірім сұраймын, менде мүмкіндік болмады саған осы аптада хабарласуға. Мен қолым бос болмады, мектеп, жұмыс және футбол арасында. Run away деген қашу. Everyone run away from the explosion. Барлығы жарылыстан қашты. The dog is running away from the boy. It, мына суретте it, баладан қашып бара жатыр. И келесі ол үйден қашып кету. Run away. She ran away from home when she was just 15. Ол 15-те болғанда үйінен қашып кетті. Run for дегеніміз әкім, депутат болуға тырысу. Сайланған болуға тырысу. Mark is running for state senator. Марк штат сенаторы болайын деп жатыр. Сайлауға қатысу. Run for сайлауға қатысу. Run into деген бірінші мағынасы біреуді кездестіру, аяқ астынан. ОБТ-да осы келіп жүр. I ran into my English teacher at the shopping mall. Мен байқамай кездестірдім ағылшын мұғалімді. Run into a problem, проблемамен кездесу. I ran into a few problems when I tried to install the computer program, so I had to call a technician. Мен кездестім бірнеше проблемалармен компьютер программасын қондырғанда. Сондықтан мен шақырдым керекті адамды. Run into a brick wall, бұл идиома, бұл қиын нәрсеге кездесу. Brick деген кірпіш, wall деген қабырға. Кірпіш қабырғамен кездесу. Күрделі бір мәселемен кездесу. The peace negotiations ran into a brick wall when both leaders refused to compromise. Бейбітшілік жайлы келіссөздер үлкен бір қиыншылыққа жолықты. Екі көшбасшы жол беруге бас тартқан соң. Келесі run off дегеніміз копия жасау. Can you run off 200 copies of this report? Репорттың 200 копиясын жасай аласың ба? И run off with
run off with бұл күйеуді немесе әйелді любовницамен алмастыру. То есть күйеуіне немесе әйеліне шөп салу и любовнигіне кетіп қалу. Осыны run off with деп айтады. The actor left his wife and 3 kids and run off with a 20-year-old model. Вау. Актер өзінің әйелін және 3 баласын тастап кетті, және кетіп қалды 20 жастағы модельмен. Молодец. Run on, be powered by. Run on дегеніміз ол электрик машиналары электр тоғында жүреді. Осылай. Заряд алу. Күш жинау, күш алу. Электр машиналары күш алады электр тоғынан. Мысалы, Kazakh people run on meat and tea. Қазақ адамдар күш алады ет және шайдан. Осылай сияқты. Или мысалы, girls run on their boyfriend's attention. Қыздар күш алады олардың жігіттерінің назарынан. Келесі run out of, бұл біту дегенді біледі, біту. We run out of beer at the party, so we had to go buy some more. Бізде бітіп қалды пиво вечерда, сондықтан бізге тағы да сатып алу керек еді. The car run out of gas. Машинада бензин бітіп қалды. Міне көрінер ме? Бітіп қалды. Run with. Run with дегеніміз біреумен жаман мағынада біреумен уақыт өткізу. Осыны run with дейді. My son's been running with a bad crowd. His friends like to cut class. Менің балам уақыт өткізді, жаман мағынада уақыт өткізді, жаман адамдармен. Оның достары cut class деген сабаққа бармау. Сабаққа бармауды ұнатады. Run over деген машинамен біреуді соғу. Немесе бір нәрсені соғу. She's upset because she ran over a cat while driving home from work. Оның көңіл күй жоқ, өйткені ол мысықты соқты жұмыстан үйге бара жатқанда. Көбірек уақыт алу. The meeting ran over 20 minutes, so I was late for my next appointment. Кездесуге 20 минут артық уақыт кетті, сондықтан мен келесі кездесуіме кешіктім. Run through тез түсіндіру. Let me run through the schedule for the tour. Маған рұқсат беріңіз, тез түсіндіріп берейін. Run through екінші мағынасы тез қайталау. I'd like to run through the presentation one more time to make sure everything is perfect. Маған, мен қалаймын тезірек қайталап алуға презентацияны тағы бір рет барлығы жақсы екендігіне сенімді болу үшін. И соңғысы run up дейміз, біреуге жүгіру дегенді біледі. As soon as I come home from work, my kids run up to me and hug me. Мен жұмыстан үйге келгенде менің балаларым жүгіреді да мені құшақтайды. Өте көп ақшаны құрту. Қарыз ақшаны құрту. My parents run up a debt of $10,000 on their credit cards. Менің әке-шешем құртты қарызға алып $10,000 кредит картасына. Міне осылай. Бұл бізде call және run болды. Меніңше мен барлық фразалық етістіктерді өттім. Соқтан фразалық етістіктер идиома кішкене қалды. Фразалық етістіктерді мен бәрін бітірдім. Осы YouTube каналдар, барлық YouTube каналда жоқ. Бір бөлігі ағылшында 10-шы сабақтың видеосының астында, бір бөлігі міне YouTube'да бар. Рахмет сізге, сау болыңдар.